Тікелей эфирде жаңалық қызметі. Бүгінде газет журналдарға жазылып, оны дүңгіршекке барып сатып алатындар аз. Демек, етшеңді басылымда жата жастана оқитындардың замана келмеске кетті. Десе де креативті, әрі жас, Түркістан газетінің журналисі Бақытбек Қадыр баспа бетіндегі жазбаның өтімді етудің оңтайлы жүйесін тапты. Ол газетке жарияланған сұхбатты YouTube әлеуметтік желісіне бейне жазба түрінде таратады. Атырау телеарнасының медиа аудиториясы талай тағылымды басқосуға куә. Кезекті жиынның қонағы журналист, айтыскер ақын, халықаралық Түркістан газетінің шеф-редакторы Бақытбек Қадыр. Ол келелі кездесуді әлеуметтік желінің дәурені жүріп тұрғанда баспаны да соған ілесе дамытуға болатынын түсін айтты. Түркістан газетінің енді қазіргі бір ерекшелігі ол тек бұрынғы секілді тек газеттің нұсқасымен ғана ерекшеленбейді. Ол жерде жаңағы мысалы ата жұрт дейтін айдар бар. Немесе басқа да айдарларда тек сұхбаттардың жаңағы тек газет нұсқасымен қатар оның жаңағы YouTube каналымызда жаңағы өзіміздің Түркістан газетінің өзінің арнасында оның жаңағы сюжеті видеорепортажы вариантымен де шығады. Журналист өзінің ата жұрт айдарын төл арнадағы қандастар бағдарламасымен ұқсас екендігін де айта өтті. Оның пікірінше екеуі де шетелдегі қазақтардың тыныс тіршілігіне ден қойған, сондай ақ газеттің соңғы санындағы қордаланған мәселелерге де тоқталды. Шетелдегі қазақтың мықты отандастарымызды үнемі қамтып отырамыз. Мысалы Google-да істейтін Илон Масктың жобасында істейтін қыз туралы тамаша материал шықты. Сонымен қатар Түркістан газетінің бір ерекшелігі бұл енді халықаралық газет болғандықтан біз Қазақстаннан тысқары көптеген этникалық қазақтардың тыныс тіршілігін және де осы елге келіп қосылып жатқан қазақтардың жайын жазуымен ерекше. Соңғы шыққан санында мысалы президент Тоқаевтың жолдауына қатысты газетте талқылаулар болды. Соның ішінде мысалы президент жолдауында биыл заңдардың тұрақтану туралы мәселе көтерді. Сол мәселелер соңғы екі санда жемқорлықпен күрес туралы газетте көптеп көтерілді. Қоғамның жегі құртына айналып жатқан жемқорлықты қалай жоюға болады, сол мәселелер газеттен көтеріліп тұрады. Келелі кездесуде емен жарқын әңгіме айтылып, өзекті мәселелер мен тың идеялар сөз болды. Бұдан бөлек журналист өзінің тәжірибесімен бөлісіп, ізбасарларына ақыл кеңесін айтты. Жүздесу соңы естелік суретке түсумен аяқталды. Зейнер Ғали, Тілекқабыл Құмаров, Атырау телеарнасы.